мынау Абу-Дабидағы арабтардың ескі қалалары. Осындай ескі үйлерде тұрған, соның барлығын сақтаған, қалдырған. Осы жерде қазіргі таңда бұл жерде ішін жаңағыдай ескі қаласын және ескі қаланың ішіндегі базарды сол қалпы сақтауға тырысқан. Бұларда да біздікіндей 6 бақан бар екен, бірақ 6 бақаны кішкене ғана өзгешелеу. Бірақ 6 бақан, 6 бақаннан тұрады екен түгелі. Мынау ескі ғимараттары барлығы қазір музей болып тұр ғой, барлығы түгелімен. Бірақ ғимараттың ішінің барлығы сап-салқын, сол кездегі технологиядағы қолданысқа ие болған, сол кездегі кондиционер сияқты қылып жасаған жай вентиляцияның бір өздерінің түрлері бар екен, әртүрлі. Соны пайдаға асырады, әлі күнге дейін соны пайдаланады екен. Бірақ енді турист деген мына жерде өте көп, әсіресе Қытайдың халқы өте көп жүрген. Әр мемлекеттер, Индонезияда бар, басқа да бар. Енді қазақтар да аз емеспіз, былайша говоря. Мына жағында базар. Мынау ең жаман нәрсесі, бірақ нәрсе көбінесе мына Қытайлар өздері де ойлап қала ма, келіп түгі қалмай амандасады. Барлығы міне таптаған қара Қытай. Барлығы не дейді әлі. И-А дегені 1-2 деген сөз екен де, короче. Жаттап алдық бұларында несі. Мынандай базарлары бар. И-А деп анда есек сияқты ақырып атса, значит 1-2 деп санап атқан сөз екен де. Короче, соны түсіндік. Мынандай ұлттық киімдер көп екен. Ұлттық киімдерінің ою-өрнектері барлығы керемет, бірақ кейбір ұлттық киімдері біздің қазақтың ұлттық киімдеріне ұқсайтын кеше біраз сондай нышандағы заттар көрдік. Әсіресе міне осындай көйлектер көп екен. Жаңағыдай ұқсайды алыстан. Сондай жағдай екен. В принципе, сондай көшелеріндегі жағдайлар. Анау жерде анау тұрған бұлақ екен. Су әлі ағып жатыр бұлақтан. Тұщы су.